Ассаламу алейкум, қадырмен көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар. Студияда Алмат Хамид, сурд аудармашы Айгүл Жұмашқызы алдымен аңдатпа. Коронавирус жұқпалы дерт үшін шекара шебемез. Қазақстан Республикасының бас санитары Жандарбек Бекшин елімізде сақтық шараларын күшейтуді тапсырды. Қазір таңда дезинфекциялық режимді күшейту керек. Қапшағайда бос жұмыс орындары жәрмеңкесі өтті. Аясында мүмкіндігі шектеулі жандар, енді бостандыққа шыққан азаматтарға тұрақты 45 жұмыс орны ұсынылды. Наурыздан бастап, қысқа мерзімді оқу курстары басталады. Сол курстарға көптеп бүгін жұмыссыз азаматтарымыз жазылып кетіп жатыр. Белоруссиядан жүлделі оралды. Грек-рим күресінен жасөспірімдер арасында өткен халықаралық турнирде Қазақстан құрамасы жалпы командалық есепте екінші орыннан көрінді. Осы шарса чемпион болып кішкен енді. Әлем чемпионатына берсе барар деген ойдан. Бас санитар дәрігер Жандарбек Бекшин кәсіпорындар мен қоғамдық орындардың дезинфекциялық режимін күшейтуді тапсырды. Себебі коронавирустан көз жұмған шетелдіктер саны күн сайын өсіп барады. Сақтансаң, сақтайды. Қатымыз коронавирус инфекция бойынша Сақтау министрлігінің тауарлары мен көрсетілетін қызметтердің Қытай Халық Республикасының келген движение, ограничение службы, также қазіргі таңда дезинфекциялық режимді күшейту керек. Объектілерде қол жуатын жағдай жасау керек. Міндетті түрде ол жерде сұйық сабын болу керек, су болу керек. Дезинфекциялық жасау ең бірінші есіктердің тұтқаларын адамдар көбінесе қолмен ұстайтын сағат сайын дезинфекция жасау керек. Оқу мекемелерінде колледж дейміз, оларда арна міндетті түрде таңғы оқушыларды қабылдаған кезде фильтр жасау керек. Сонымен қатар бас дәнігер ел тұрғындарына Қытайдан бөлек Жапония, оңтүстік Корея, Иран сияқты елдермен қатар Гонконг, Макао, Тайвань аймағына бармауға кеңес береді. Себебі Қытайдағы жағдай тұрақтандырылғанымен аталған елдерде қауіп күшейіп тұр. Ал осы мемлекеттерден келген азаматтар 1 наурыздан бастап үйде карантинге оқшауланады. Күнделікті жергілікті дәрігерлердің бақылауында болып 14 күн сыртпен байланысын үзеді. Ең біріншіден келген кезде біз осы ұсынымды береміз, бөлек жақсы желденетін бөлме оларға беру керек. Және де үйге ешкімді шақыруға, қабылдауға осында шектеу қойып жатырмыз. Екіншіден осындай қоғамдық көп адамдар жинайтын орындарға бармау керек міндетті түрде. Екіншіден қоғамдық көлікпен пайдалану біз шектеу қойып жатырмыз. Өңірдегі бірінші санатқа жататын кәсіпорындардың қоршаған ортаға қалдық шығаруы онлайн бақыланады. Енді облыстағы ірі компанияларға арнайы датчиктер орнатылмақ. Сол арқылы экологтар аталған нысандардың қанша көлемде және қандай қалдықтар тастайтынын біліп отырады. Жоба биыл жүзеге аспақ. Облыстық экология департаментінің басшысы бүгін Жетісу медиа алаңында өткен баспасөз мәслихатында осылай деді. Жаңа басшы Орман Ақкозиевтің айтуынша, өңірде экологиялық ахуал тұрақты. Десе де ретке келтіретін кемшіліктер бар. Мәселен, былтыр 431,5 мың тонна өндірістік қалдық жиналыпты. Бұл 2018 жылмен салыстырғанда азайған дейді. Жалпы Алматы облысы бойынша ластаушы заттардың 95% коммуналдық қызмет кәсіпорындарына тиесілі екен. Ал қалғаны тау-кен, тамақ өнеркәсібінен шығады. Жалпы департамент басшысының сөзінше, экологиялық кодексті бұзған жағдайда компанияларға тиісті шаралар қолданылады. Нарушение экологического законодательства. 2019 жылы экологиялық заңнаманың сақталуы бойынша 126 тексеру жүргізілді. Оның ішінде субъектілер мен объектілерге бару арқылы 55 профилактикалық бақылау, 70 жоспардан тыс тексеру жүргізілді. Жалпы, тексеру нәтижелері бойынша табиғатты қорғау заңнамасының 165 бұзушылығы анықталды. Ол бұзушылықтарды жоюға департамент тарапынан 290 ұйғарым берілді.
Табиғатты аялау әр адамның борышы. Қалалық номер 17-ші орта мектепте экология өмірдің соғып тұрған жүрегі тақырыбында музыкалық әдеби сазды қойылым қойылды. Кеш аясында ата-аналар мен оқушылар арасында байқау ұйымдастырылды. Аталған шараға ардагер ұстаздар мен оқушылар қатысты. Балжан Ақпаева 11-ші сынып оқушысы, қалалық номері 17-ші орта мектепте оқиды. Жетісу өңіріндегі белгісі жерлер жайында зерттеу жұмыстарын жүргізген. Ол осы жұмысымен республикалық дарын ғылыми жобасына қатысып, 3-ші орынды иеленіпті. Алтын белгіден үміткер қыз бұл менің табиғатты қорғауға, оның киелі жерлерін жастар жадында жаңғыртуға бағытталған алғашқы еңбегім дейді. Яғни бұл тақырыпта мен табиғатты қорғау, өзіміздің жетісу жерлеріміздегі киелі жерлердің аңызын, тарихын ұмытпау туралы жастарға сондай үгіттеу жүргізген болатын. Еңбегім жарты жылда зерттелген болатын, яғни жарты жылда осы аңыздарды, кітапханалардан аңыздар зерттеліп, өзімнің ғылыми жетекшіммен әңгімелесіп, әдебиет мұғалімдерімен әңгімелесіп, сөйлесіп осы жұмысты зерттеген болатын. Жер адам, қадірімді біл адам, бейбітшілі. Ата-баба дәстүрі ұрпаққа аманат бағдарламасы аясында ұйымдастырылған байқауға 200-ге жуық оқушы қатысып отыр. Олар табиғат бейнесінде би билеп, өміршең өлеңдер оқыды. Сондай-ақ табиғатта болып жатқан су от апаттарын сахналық қойылым арқылы көпшілік назарына ұсынды. Басты мақсат экология және қоршаған ортаны қорғау мәселелерінде жас ұрпақты туған жерін сүюге баулу. Шара аясында мектебіміздің ғылыми жұмыстармен айналысатын осы тақырыпта табиғат аясында табиғатты қорғау, табиғатымыздың байлығы, жетісу жеріміздің талай сыры ашылмаған жерлер туралы ой бөлісті оқушыларымыз, ата-аналарды белсенділік танытты. Ұжымның белсенділігінің арқасында біз осында өзіміз бір жыл ғана еңбек жұмыс емес, бұл жерде экологиялық отрядтар, ұйымдардың да жұмыстары көрініс тапты. Себебі біздің мектебімізде жас экологтар, жас натуралистер, жас ғалымдар клубы жұмыс жасайды. Сол жұмыстар мен оқушылар бүгін таныстырды. Мектепішілік ұйымдастырылған байқауды әділ қазылар алқасы оң бағалады. Оқушылардың өнеріне ардагер ұстаздар жоғары баға беріп, алғыстарын білдірді. Медет Жұмабай, Мәди Байбосынов, Жетісу телеарнасы. Қапшағай қаласында бос жұмыс орындары жәрмеңкесі өтті. Шара қала аймағындағы жұмыссыз азаматтар мен мүмкіндігі шектеулі жандарға, сонымен қатар бас бостандығынан айыру орындарынан босап шыққан және пробация қызметінде есепте тұрған азаматтарға арналған. Жәрмеңке қаладағы кәсіпорындар мен шаруа қожалықтарының басшылары және жеке кәсіпкерлер шақыртылыпты. Олар онда болашаққа жұмысқа орналасуларына ықпал ету мақсатында жұмыссыз азаматтардың түйіндемелерін қабылдады. Жиынға барлығы 18 кәсіпорын мен әртүрлі ұйым өкілдері келіпті. Аясында 70-ке жуық адам қатысып, 45 бос жұмыс орындары ұсынылды. 2017-2021 жылдарға арналған еңбек бағдарламасы бойынша 4 бағытта жұмыстар атқарылуда. Өткен жылы бізде Қапшағай қаласы бойынша 2000-ға жуық адам тұрақты жұмыспен қамтылды. Оның ішінде жастар практикасы бар, қысқа мерзімді кәсіптік оқытулар бар, қоғамдық жұмыстар бар, жеке кәсіпкер ретінде тіркеліп жаңа жұмыс орнын құрғандар бар. Барлығы 2000-ға жуық жұмыспен, тұрақты жұмыспен қамтылды. Кәсіпкерлік жасталғамайды. Елімізде өз ісін ашып, еңбек еткісі келетіндерге ерекше қолдау көрсетіледі. Осы жолда Ілияс Жансүгіров атындағы Жетісу мемлекеттік университетінің стартап академиясы жүйелі жұмыс атқаруда. Мәселен, мұнда өткен жылдың қараша айынан бері облыстық Атамекен кәсіпкерлер палатасының офисі жұмыс істейді. Ондағы мамандар әр апта сайын білімгерлерге бизнес туралы білім беріп, қаржылық сауаттылыққа баулиды. Пайдалы тренингке университет қабырғасында кез келген студент, магистр, сонымен қатар кәсібін ашқысы келген оқытушылар да қатыса алады. Мемлекет жағынан өте көп қолдау жастарға қазір беріліп жатыр, жасалып жатыр. Біріншіден ол жол картасы, 20-50 жол картасы бойынша мемлекеттік гранттар 5 миллионға дейін жақын арадалар басталады. Бірінші, енді ең бірінші балалар ақпарат алу керек, сондықтан біз жеткізіп айтып атырмыз. Ол жақтан да біз қолдау көрсетеміз, тегін бизнес план бәрі жасап көмектесеміз. Бизнесті қалай бастау керек, яғни оны қалай сметкасын қалай жасаймыз, қалай үйренеміз, кімдерден үйренеміз, қалай істесек болады.
қандай риск бар, қандай прибыль бар, сол жағын үйретіп, жақсы көмек беріп жатыр. Және адамның өзіне деген алға қойған мақсаты болады, бірақ оны реализовать етуге кішкене қаражат жағы жетімсіз болып қалады. Сол неде үкімет тарапынан ол қаражат бөліну ол өте дұрыс нәрсе. Көптемгі әскерге шақыртуға дайындық қызу. Отан алдындағы борышын өтеуге биыл облыстан 2000-ға жуық ер азамат шақырылады. Бұл жайлы облыстық қорғаныстер жөндегі департаментінің оқу әдістемелік жиынында айтылды. Шара барысында мерзімді әскери қызметке шақыруды реттейтін нормативтік құқықтық актілердің талаптарын орындау, қарулы күштердің сапасы, әскери қызметтен жалтарған азаматтарды іздеу жұмыстары мәселесі көтерілді. Сондай-ақ әскерге шақыруға дайындықтың кеңейтілген бағыттары айқындалды. Олардың қатарында Еңбекші Қазақ, Алакөл, Панфилов, Талғар ауданы мен Талдықорған және Қапшығай қаласы бар. Алматы облысының қорғаныс істері жөніндегі департаменті бастығы жыл сайын аталған аудандардағы әскерге шақырушылар санын жоспарға сай 2-3% көбейтуді атап өтті. Ал облыстық кадрларды іріктеу комиссиясының төрағасы, аймақ басшысының бірінші орынбасары Ләззат Тұрлашев шақырушылары арасында қолданыстағы заңнаманы бұзбау үшін алдын алу шараларын өткізудің маңыздылығына тоқталды. Әдістемелік сабақ өткізілді. Ол сабақта бүкіл Алматы облысының қорғаныс істер бөлімше бастықтары, әскерге шақыру комиссияның төрағалары, медицина комиссияның төрағалары қатысты. Наряд 1870 адам болатын әскерге шақырушылар. Бірақ енді бізге қосымша наряд түсті, сонда біз орындадық 1940 адам. Көктемдік су тасқынының алдын алуға сақадай сай. Қапшағай қаласында төтенше жағдайлар қызметкерлер арасында көктем 2020 оқу жаттығу шарасы өткізілді. Шұғыл әрекет ету топтары мен азаматтық қорғау құрылымдары орталық алаңға жиналды. Жиын барысында қала әкімінің орынбасары Ермек Қожахметов төтенше жағдайлар қызметкерлері мен ондағы техникалардың әзірлігін тексерді. Басты мақсат ел қауіпсіздігін сақтау екенін ескертіп, қауіпті аймақ деп танылған жерлерді жіті назарда ұстауды тапсырды. Дайындыққа 38 техника, 160-тан аса адам жұмылдырылды. Айта кетейік, жалпы Қапшағай қаласында 12 азаматтық қорғау құрылымы жұмыс істейді. Биылғы жылы төтенше жағдайлар қызметкерлері арасында дайындық жұмысы 2 рет ұйымдастырылып отыр. Бізде Қапшағай қаласы бойынша 3 аумақ белгіленген. Бүгінгі күнге біз Шошқалы сай жаңа каналын механикалық жаңа тазарту жұмыстарын жүргіземіз, және Алматы көшесінің жаңа бойында Трубчатый переход дейміз, сол переходтарының ауыздарын жаңа неден қоқыстан мусордан тазалап өтемін боламыз. Талдықорғанда көктемгі су басу қаупіне байланысты оқу жаттығу өтті. Төтенше жағдайлар қызметкерлері тосын жағдайға дайындығын пысықтап, алдын алу шараларын өткізді. Шараға облыс әкімінің бірінші орынбасары Ләззат Тұрлашев қатысып, жаттығу барысымен танысты. Көктем 2020 жаттығуына барлық күштік құрылымдар мен атқарушы орган қызметкерлері тегіс жиналған. Бұл жерде түрлі төтенше жағдайға шығатын қолданыстағы техникалар мен арнайы қызметтер көрмесі де ұйымдастырылды. Ләззат Махатұлы әрбірімен жіті танысып, аралап шықты. Штаб жұмысын көріп, бақылау пунктімен танысты. Қауіпті деген аймақтар көрсетілді. Если разрушение будет, значит, дамбы. Конечно, здесь у нас тоже вот дачное общество Алмалы и Ашыбулак здесь у нас. Биыл қала маңындағы су басу қаупі жоғары болып тұрған Сарыарқа мен Ашыбулақ саяжайлары, сондықтан да жаттығулар мен алдын алу шаралары осы жерде ұйымдастырылып отыр. Егер де күн күрт ысып, Қаратал өзені арнасынан асатын болса, ең бірінші осы үйлер су астында қалады. Мұндай жағдай болмау үшін 41 дана арнайы техника мен 124 адам жұмылдырылды. Оның мақсаты мына Сарыарқа саяжай қоғамында орналасқан жеке тұрғын үйлерді мына көктемді су басу қаупін азайту. Және мына облыс бойынша жалпы су тасқыны жағдай тұрақты. Қазіргі уақытта 2019 жылы облыс бойынша 7,5 шақырым қорғау бөгеттері салынды. Сонымен қатар мына су тасқыны қаупі бар өзендерінің 19 шақырым арналары түзетіліп,
жағалары күшейтілді. 2019 жылы облыс бойынша мұндай қауіпті деген аймақтар санаты 75 болса, осы жылы 35-ке азайған. Жалпы жаттығу барысында осы саяжай тұрғындарын эвакуациялау жұмыстары да атқарылды. Оларды 27-ші мектепте даярланған пунктте жеткізді. Онда құтқарылғандарға арнап, жатын орынмен ыстық тамақ, медициналық жәрдем кабинеттері жұмыс істеп тұр. Сонымен қатар қалалық әкімдік бұл жерге барлық мектеп директорларын жинап нұсқау берді. Алда жалда төтенше жағдай орын алса, дайын болуды тапсырды. Бүгінгі күні осы оқу жаттығу шарасы аясында қосымша бүкіл қаланың орта мектеп директорларының қатысуымен қосымша бұл жерде семинар тренинг өткізілген. Жалпы семинар тренингтің тақырыбы жинақтау эвакуацияны пунктін ұйымдастыру, олардың жұмысын ұйымдастыру, тіркеу, анықтама бюролары бар, медициналық көмек көрсету жағынан әлеуметтік психологиялық көмек көрсету, сонымен қатар эвакупунктті қандай жағдай жасалу керек екенін түгелі түсіндірілді. Алдын алу жұмыстары Ашшыбұлақ саяжайында да жалғасты. Бұл жерде көркейту мекемесінің жұмысшылары жотадан аққан судың арнасын бұрып, үйлерді су басу қаупін сейілтті. Алмат Хамид, Абзал Нүсіп, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Шартарапқа шолу жасайық. Антарктидада қызыл қар жауды. Қытайда жалған медициналық маска жасап сатқандар ұсталды. Жаһан жаңалықтарын көрейік. Бразилияның Парати қаласында Блэсталама фестивалі өтті. Тұрғындар бұл карнавалда балшыққа батып туған туыстары және достарымен көңіл көтереді. Паратидағы бұл шара 1986 жылдан бері дәстүрлі түрде өтеді. Бразилиялық тұрғындардың айтуынша, жергілікті жағажайдың балшығы дене терісіне де пайдалы. Қытайда жалған медициналық маска жасап сатқан 1560 адам ұсталды, жалпы 688 іс қозғалған. Нәтижесінде ұлттық және халықаралық стандарттарға сай келмейтін 31 миллионнан астам контрафактілік өнім тәркіленген. Бұл туралы Қытайдың қоғамдық қауіпсіздік министрі Ду Ханвей мәлімдеді. Енді Қытай елінің қатаң заңына сәйкес жалған маска сатқандар өмір бойына бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Сонымен қатар елде сапалы өнімдердің бағасын көтергендер мен күрес жалғаса бермек. Антарктидадағы академик Вернадский Украин станциясында қызыл қар жауды. Бұл туралы Украинаның білім және ғылым министрлігі әлеуметтік желідегі парақшасында жариялаған. Қызыл қардың құрамына Невалис балдырлары анықталған. Ғалымдардың айтуынша қанға ұқсас мұндай балдырлар ультра күлгін сәулелендіруден қорғайды. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Меруерт Қыдырбайқызы, Жетісу телеарнасы. 1-ші наурыз барша қазақстандықтар үшін ерекше мереке, алғыс айту күні. Дәл осы мейрамда елімізге жер аударылған этникалық топтар қонақжай халқымызға асқан ризашылықтарын білдіреді. Қазақ жерінен пана тауып, бүгінде үлкен әулетке айналған өзге ұлт өкілдерімен түсірілім тобы кездесіп қайтты. Дұрсын Мамычоғылы жер ауып келудің қиыншылығын бір кісідей біледі. Сонау 1944 жылы ол 16 жаста болатын. Жас өспірім болса да барлығын түсінетін. Алайда күрт халқына көрсетілген қатыгездік себебін ақсақал әлі күнге табалмай келеді. Айтуынша бір күні кешкісін олардың Орталық Азияға қоныс аударылатыны жайлы хабар жетіпті. Жиналуға бар жоғы 2 сағат берілген. Нәтижесінде анасы, әжесі, 3 бала болып бір үйден 5 адам сапарға аттанған. Запихали там маленький вагончик. Бізді кішігірім вагондарға тиеді. Бір кезде Баку маңына тоқтап, суға батырғысы келді. Бірақ Сталиннің көмекшісі Молотов мұның геноцид екенін айтып тоқтатты. Артынша пойыз жылжи бастады. 3 паровозда 704 вагон. Олардың барлығы күрттер болатын. Сұрқия саясаттың салдарынан отанынан ойысқан ұлыстарды кеңпейіл қазақ құшақ жая қарсы алды. Өзіне жетпей жатса да өзегінен теппеді. Керісінше бауырына басып барымен бөлісті. Сол себепті де жазықсыз жер ауыстырғандар қонақжай халыққа алғыс айтудан жалықпайды. Отцу было 22 года. Әкеміз Жетісуға келгенде жасы 22-де болған. 1944 жылы еді. Соғыс жүріп жатты, бірақ бізге қазақ халқы қолдау көрсетті. Бір өзім нанды бізбен бөлісті. Олар бізсіз өздері ештеңе жемеді. Мен қазақ диаспорасына үлкен рахмет айтам. Мұндай жақсылықты еш уақытта ұмытуға болмайды. Әсіресе жастар санаға сақтауы тиіс. Но благодаря казахскому народу,
Қазақ қалқы бізге азық-түлік киім-кешектермен көмектесті. Оларға да оңай болған жоқ. Себебі аштық кезеңі еді. Сонда да қолда барын аямады. Осылайша біз Корей халқы қазақтардың арқасында аман қалдық. Шын жүректен ризашылығымды білдіріп, алғысымды айтамын. Анам айтып отыратын, біз қоныс аудара салысымен сол жерде тұратын кішкене балалар бізді ақтаспен атқылапты. Басына қорқып кеткен. Кейін мұқият қараса, тас дегендері жейтін құрт екен. Бізді аштан өлмесін дегендері ғой. Осының арқасында қазір тірі жүрміз. Бүгінде елімізде 130 ұлт өкілі бір шаңырақ астында бейбіт күн кешуде. Жаппай қуғын сүргін жылдарында Қазақстанға 1 миллион 200 мың адам қоныс аударды. Содан бері ондаған жыл өтті. Қазақстан көп ұлыстың ортақ отанын айналды. Сол себепті этникалық топтарды жақынындай қабылдаған дана халықтың құрметіне ризашылық күнін енгізу жайлы шешім қабылданды. Бұл мереке жыл сайын Қазақстан халқы ассамблеясының құрылған күнімен тұспа-тұс атап өтіледі. Айзада Оразалы, Надежда Белова, Нұржан Мұқанов, Жетісу телеарнасы. Облыста мәдениет қызметкерлеріне арналған 3 күндік семинар басталды. Осы уақыт аралығында сала өкілдері кәсіби деңгейлерін жетілдіру, төл өнерді дамыту, театр жұмыстары осында 5 бағыт бойынша дәріс алады. Оларға жоғары деңгейдегі ұстаздар мен мәдениет өнер қайраткерлері тәлімгерлік етеді. Облыс орталығында бастау алған алғашқы шараға әр ауданнан 160-тан аса маман шақыртылған. Сондай-ақ тыңдаушылар бұл жерде еркін пікір алмасып, өз тәжірибелерімен де бөліседі. Тренингтер біткеннен кейін арнайы сертификат беріледі. Себебі мына мәдениет қызметкерлерінде жеке мына біліктілігін арттыру институттары, курстары жоқ. Сондықтан осы көп жылдан бері біз қызметкерлердің біліктілігі арттырылмай жатқандығына байланысты осы оқу әдістемелік семинар тренинг ұйымдастырып отырмыз. Өрлеу. Дәл осындай атаумен Талдықорған көркем өнер галереясында еріктілер жылына арналған көрме ұйымдастырылды. Мақсаты жас ұрпақтың дүниетанымын кеңейтіп, болашақ суретшілерді еңбекқорлыққа баулу. Мәдени ошақ қабырғаларында қылқалам шеберлерінің 30-ға жуық картинасы ілінді. Жас суретшілер авторлық туындыларын ұсынып қана қоймай, жиналғандарға шеберлік сағатын өткізді. Ақ қағаз, майлы бояу, ыңғайлы қылқалам. Керемет картина салу үшін суретшіге керегі осы ғана. Әрине, шабыт пен уақыт өз алдына. Көркем өнер галереясында ұйымдастырылған көрмеде бейнелеу шеберлері дәл осыны дәлелдеді. Санаулы минут ішінде кенеп бетіне кескін түсірді. Өнерлі азаматтар Алматыдан арнайы келген. Шарада олардың ең үздік 30 туындысы көрермен көзайымына айналды. Бүгін біз көркем өнер галереясында алматылық жас суретшілер Оралбек Қабекке, Алмас Нұрғажаев және Мөлдір Сағындық сынды жас суретшілердің туындыларынан көрме ұйымдастырып жатырмыз. Бұл суретшілердің өздері де өз еріктілерімен, кеп осы бізге туындыларын көрсетіп, және шеберлік класын өткізіп, жас суретшілерге, жас буындарға өз өнерлерімен бөлісуге келіп отыр. Көрме авторларының үшеуі де суретшілер одағының мүшесі. Сонымен қатар Темірбек Жүргенов атындағы Қазақ ұлттық академиясының түлектері жақында ғана Кипр елінде жеке көрмелерін өткізген. Отанға орала салысымен туындыларын талдықорғандықтарға ұсынуды жөн көріпті. Бір шеберханада шыңдалған шәкірттердің сурет салу стилі әртүрлі. Бірі реализм бағытын ұстанса, енді бірі қиял әлеміне үңіледі. Бір оқу орнында, бір шеберханада оқысақ та, бірге жұмыс жасап жүрсек те, біздің жазу манерамызды, сосын мынау алған тақырыптарымызды, сосын бұл адам ерекшелігіміз әртүрлі болғандықтан біздің осы шығармашылығымыздан да көрініп тұрады. Енді мынау Талдықорғандағы осы галерея, ол енді бірден бір осы бейнелеу өнеріндегі бірден бір мәдениет ошағы болғандықтан әрине осы жерде көрмемізді жасауға шешім қабылдадық. Ел көріп, жер көріп, адамдармен танысып, көптеген мүмкіндіктер алдым деп ойлаймын осы көрме арқылы. Көрменің жалпы атауы да керемет, өркендеу. Сондықтан осындай жобалар арқылы және қоғамға деген бір өзіміздің бір кішкентай осы да үлесімізді қосқанымыз дұрыс деп ойлаймын. Бізге ол міндет шығар суретшілерге. Галереяны тамашалауға өнер мектебінің 50-ге тарта шәкірті қатысты. Араларында Қастеев ізін жалғауды армандайтындар да бар. Олар тылсым өнердің сырына үңіліп, шеберлер жұмысынан шабыттанып қайтты. Айзада Оразалы, Нұржан Мұқанов, Жетісу телеарнасы.
Журда Беларусь елінде грек-рим күресінен жасөспірімдер арасында халықаралық турнир өтті. Бұл жарыс әлем және Азия чемпионатына іріктеу болғандықтан балуандар үшін аса маңызды болды. Ол Қазақстан құрама... Оған Қазақстан құрамасы да қатысып, 3 алтын, 3 қола медальді жеңіп алды. Нәтижесінде балуандарымыз жалпы командалық есепте екінші орыннан көрінді. Қазақстан құрама командасы сапында 7-сулық 2 балуан өнер көрсетті. Соның бірі Исхар Құрбаев. 55 келіде ел намысын қорғаған жерлесіміз қарсыластарын түгел жеңіп, мамандар сенімін ақтады. 5-0 ұтылып отын басында, партері бізде 4 таған дейді, сонда партерден жасап кетті, 2 балықтан. Екінші период мен ананы қойды, Армения балуан партерге, содан 7 бал алып, 7-5 ұпаймен өттім. Молдаван балуанмен күресім, жабық финалда өте жақсы спортшы. Беларусия балуандармен күресім, қалғандары 5 спортшы болды. Балуандарымыздың ендігі мақсаты маусымда Таиландта өтетін Азия чемпионатында топ жару. Онда үздік шығып жатса, бір айдан соң Венгрияда жалауы желбірейтін әлемдік додада күш қарымын сынайтын болады. Қазақстан құрама командасына және Азия чемпионаты және әлем чемпионы Даниил Мәди 71 келіде және 55 келіде Құрбаев Исхар, 65 келіде Мәулетханов Мерей және 92 келіде Серқазыұлы Абай осы төрт спортшымызға үміт артамыз. Спортшылар әлем және Азия чемпионаты алдында 3 ірі оқу-жаттығу жиынын жоспарлап отыр. Оның екеуі Қазақстанда болса, біреуі Арменияда өтеді. Жарқын Нұрланұлы, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы. Қадірменді ағайын, бүгінгі айтар ақпаратымыз осы. Біз өздеріңізбен ертең эфирде қауышамыз. Аман сау болыңыздар.